Амансыздар, құрметті көрермен. Жаңа маусымда Ниеттің студиясында өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Қайырлы күн, көрермен. Өздеріңіз байқағандай, жаңа маусымда Ниеттің форматы өзгерді. Отбасында бақытты жандар қоғамға пайдасын келтіруі мүмкін емес. Біз Гүлназ екеміз студиядағы кейіпкерлер сарапшылармен бірлесе отырып, отбасыға байланысты барлық маңызды мәселелерді талқылап, таразыға салатын боламыз. Иә, әріптесім әйгерім екеуміздің отбасыға қатысты пікіріміз, ұстанымыз бөлек болғанымен ниетіміз бір. Сіздермен бірге бақытты отбасының формуласын іздейміз. Мен дәстүрлі отбасы үлгісін қолдаймын. Яғни шаңырақта береке болу үшін әйел ер адамды тыңдау керек. Ер адамға бас игені дұрыс. Біздің отбасында үлкендердің айтқаны заң. Бас шіркін. Мен болсам, заманауи отбасы үлгісін қолдаймын, күйеуіммен санасамын, өзімді онымен тең дәрежеде ұстаймын. Жолдасыммен келіспейтін тұста әрине өзімдікін дәлелдеймін. Біздің отбасында үлкен кіші ер әйел емес, кімдікі дұрыс, соныкіне құлақ асамыз. Не дейді Құдай-ау? Ал енді студиямызға келген қонақтарымызға, сарапшыларымызға қош келдіңіздер дейміз. Танысып отырайық. Роза Әлғожа, әнші, 5 баланың анасы, дәстүрлі отбасы үлгісін қолдайды. Кию айдын мен 20 жылдан бері отасқан Талғардың келіні. Пашеркін. Ал менің кейіпкерімде осал емес Гүлназ. Ақмарал Тұрғанбаева, 33 жаста. 30 жасында тұрмыс құрады, бірақ ажырасып кетті. 4 жасар бір ұлды тәрбиелей отыр. Бұл жерде Ақмаралдың бір астын сызып айта кететін нәрсесі, ажырасса да өзінің қайын жұртымен, отағасымен өте жақсы қарым қатынаста екен. Енді оны әңгіме барысында барлығымыз ести жатармыз. Келесі біздің кейіпкеріміз Тимур Спатаев. Ер адамның айтқаны заң. Себебі мен оны асырап отырмын. Менің айтқаным дұрыс болмаса да, дұрыс деген позицияда. Солай ғой, Тимур Мұрза. Менің кейіпкерім болса Бауыржан Нұрымбетов, 38 жаста, сүр бойдақ. Осы уақытқа дейін Бауыржанның үйленбей жүруінің себебі өзімен тең дәрежеде сөйлесетін әңгіме дүкен құратын жардың кездеспеуі екен. Ал керек болса. Өте орынды. Күліп қойсайшы осы жерде Бауыржан. Терминде күлкің бар еді ғой. Ал қонақтарымызбен таныстырып өттік, енді сарапшыларымызбен таныстырып өтейік. Роза Мұханова, жазушы. Бүгін біздің студиямызға розалар жауған күн байқаған шығарсыздар. Бірі Алматыдан жаңа ғана ұшақтан түсіп, құшаққа кіріп міне студиямызға келіп отырса, Роза апайымыз міне Астанадан ат терлетіп жетіп отыр студиямызға жаяулатып, иә? Рахмет. Бізде тағы бір сарапшымыз бар, Нұргүл Даубаева, психолог. Бүгінгі қазір осы жерде талқыланатын мәселелердің аражігін ажыратып беретін болады. Олай болса, әңгімемізді бастайық, шапалақтарыңыз. Мынау бізге қатайық. Иә. Осылай демеп, кішкене шапалақ ұрып отырмасаңыз. Алғашқы эфир, иә. Декреттен кейін мынау бізге де оңай емес. Алтай үйде үлдеп, бүлдеп баламен. Енді сіздермен біраз емен жарқын әңгімелесуіміз керек. Роза ханым, сізден бастайық. Негізі, біз енді сәлем салып, бата алып жүрген халықпыз ғой. Өзімнің батамды бақытты отбасы болу үшін сәлем салудан бастағанмын деп өз сұхбатыңызда айтқансыз. Негізі тек батамен ғана шектеліп қалама бақытты отбасы болудың формуласы? Жалпы біз енді Мақтарал деген өңірден оңтүстіктің бір салт дәстүрді берік ұстанған сондай бір керемет өлкесі ғой енді. Сол жақта мені ұзатқан кезде өзімнің анам айтты, барған жерінде салт дәстүр ұстана ма, ұстанбай ма білмеймін. Сен ана көрген, жеңге көрген қыз ұқсап жүр. Үйде не көрсең, соны жаса деп. Сосын енді мен барған кезде, жаңа біздерде табақты алған кезде сәлем жасайды. Таңертең тұрғанда сәлем жасайды. Басында қызық болды. Шын ниетпен жасайсың? Әлде жасау керек болғаннан кейін жасайсың? Басында жасау керек болғаннан кейін жасайсың ғой. Ал қазір өте жақсы сәлем салған. Тіпті абысындардың өздері сізден үйреніпті, иә? Иә, ол мысалы қайнағамен амандасу деген бір ыңғайсыз дүние ғой. Қайнатаңмен амандасу деген сол кезде жақсы да, қашықтықтан қазір карантин кезінде келіндерге өте жақсы. Мен енді бұл жерде айтайын дегенім, сәлемнің пайдасы
негізі атана емреніп баласына бата бере бермейді екен да, былай жай кезде. Ал сәлем салған сайын бақытты бол деп айтады, ұлтап деп айтады. Мысалы мен түскен кезде жаңа қайынатамнан үлкен атам болды, үлкен атам. Сол кісі қатты риза болды. Сол кісінің батасы шығар деп ойлаймын. Маған Құдай жаңа ұл да берді, қыз да берді. Өнерде де өзімнің қатарымен. Яғни сол батаның арқасында сіз бақытты отбасы болып отырсыз. Сіздің формулаңыз сол ғой, сонда? Иә. Жақсы. Ақмарал, досым кетіп қалды мен. Ақмарал, сіз бақытты елсіз бе? Су керек маған. Әрине, өзімді мен бақыттымын деп есептеймін. Қазіргі таңда барлығы да ойдағыдай. Өзімнің өмірімде. Енді арада ол бар ғой, иә? Өзіңнің бақытыңды бірінші орынға қойдың ба? Жоқ, ажырасқан себебім менің арамыздағы ортақ жаңағы кекілжін. Ортақ баламыз болса да, енді арамызда ортақ мақсаттар деген болмады. Жүріс тұрысымыз, ойымыз әр бағытта болғандықтан мен бұл жанұяны шында 4 жыл бойы сақтауға кез келген әрекеттерге бардым, бірақ та ол болмады. Қазіргі таңда мен ойлаймын, баламды тәрбиелеп, қазақта сөз бар ғой өзі бір. Бір жылыңды ойласаң күріш ек, 10 жылыңды ойласаң ағаш ек, 100 жылыңды ойласаң ұрпақ тәрбиелі деп. Сондықтан да өзімнің баламды тыныш психикасы беруге, тәрбиеге, осы алтын уақытымды ұрыс-керіске айналдырмай. Демек, бақыттысыз ғой, а? Да, әрине өте бақыттымын қазіргі таңда. Енді кез келген нәрсенің өзінің себебі бар ғой. Сіз бекерден бекер ажырасқан жоқсыз ғой. Баланың психикасы дұрыс болсын дедіңіз. Яғни баланың психикасын әсер ететіндей жағдайлар болды ма? Жаңағы бір-бірімізді түсінбеушілік деп айтып тұрмын ғой. Жаңағы ортамыздағы ортақ мақсаттар болмады. Біз әр түрлі адам болғандықтан осындай қыз бен жігіт болып жүрдіңіздер ғой? Аз уақыт жүрдік. Бұның бәрі. Енді мен ештеңеге де өкінбеймін. Қазіргі таңда өзімнің бұрынғы күйеуіммен жақсы араласып тұрамын. Дос ретінде баласымен көрісіп тұрады, мұршасы келгенше көмектесіп тұрады енді. Бірақ өз өміріме мен өзім. Мәселе енді бұл жерде Ақмаралдың айтқысы келіп отырғаны, даусын қайтып келді дегесі ме? Ақмаралдың айтқысы келіп отырғаны бұл жерде енді мәселе жаңағыдай ер жігіттің қасында болмауы, жаңа ажырасқандарға бізде қоғамда бар басқаша қарайды ғой. Әйгер мен сөзімді бөлейші, мен кішіне толықтырыш Ақмаралдың сөзін. Негізінде енді әрине ер бала болған соң, ер жігіт болған соң міндетті түрде біз айтамыз, еркектің айтқаны дұрыс, айтқаны болу керек депші. Қосылам, бірақ дегенмен де былай қарасам, мен өзім қазір 30 жастамын ғой, неге үйленбей жүрмін деген кезде, әрине мақтанбаймын, көп қыздар менде барды. Үйленетін. Бірақ менің қазіргі осында өзімнің оқығаным бар, тоқығаным бар, білімім бар, жұмысым бар деген соң мені түсінетін, мысалы Ақмарал айтып жатқанына өте қосылам, иногда біз еркектер бала болып қаламыз да, сол кезде біздің кемшілігімізді жалғап отыратын, ақылға қосып отыратын, мысалы мені отыратын тәрбиелеп, сондай әйел керек маған да ше. Бауыржан ау, 38 жылдың ішінде қанша қызбен жүрдім дейсіз? Құдайға шүкір. Соның ішінде сізді бір түсінетін жан болмады ма? Түсінетін жан болды. Енді мен 38-ге келдім бе деп айтатын маған айтпайды, іскім сен 38-ге келдің деп жас көрінесің дейді. И мені көп серьезныйға бағаламайды. Ал бірақ мен жүрген кезде ортам бар көңілді, күлдіртем. Ал бірақ жанұяға келген кезде, жұмысқа келгенде мен мүлдем басқа адаммын, негізі мен қаталды боламын да кішкене. Бірақ иногда соны менің немді пайдаланып қала ма, күліп ойнап жүргенімді, жас шағым пайдаланып қала ма, иногда жүріп болғаннан кейін уже басыма шыға бастайды ғой қыз, негізі иногда. Не істей бастайды? Артық айтып кетеді да, өзінше қалай айтады, саған тұлға, өзімен санаса алады. Иә, маған сондай салмақты, өзін. Иә, бұл жерде айтайықшы, екеулеріңізге де ортақ сұрақ, Роза, Ақмарал, отбасын сақтауда салт дәстүрдің мынау қаншалықты маңызды? Салт дәстүрді сақтаудың маңызған жауапты. Енді біздің жаңағы отбасымызда да өзі әркім ата-анасына еліктеп өседі екен.
тіпті оны ойланбайсың да, анаң не істесе, сен де соны жасайды екенсің. Мысалы, менің анам 6 бала тапты, өзі мұғалім болды, бір тынбай жұмыс жасады. Мен де мысалы, өзім ойлайды екен, көп бала болса отбасында. Мысалы, менің әкем ылғи түзде жүретін, көп үйде болмайтын. Сонда маған ол қалыптың дүние сияқты көрінді да жаңағы. Үйде ананың рөлі басым, ана баланы тәрбиелейді, ана жұмысты да істейді, балаға да үлгереді деген сияқты. Біз сол дәстүрді жалғастырып келе жатқан сияқтымыз негізі. Жаңағы, яғни дәстүрді ұстанып, Тимур айтқанда, иә, әкенің сөзі сөз, Ақмарал, сізде қалай? Анасы екінші орында деген сияқты. Мен ондай нәрсемен айналыспаймын. Келіспеймін, бір салт-дәстүрлер бар, әрине де үлкендерді сыйлау деген, оның барлығы да орынды, қазақ болғандықтан жаңағыдай асып кете алмайсың. Асып кете алмайсың, бірақ мен мындай керемет сондай сәлем бердім, таң атпай тұрып қонақ күттім деп айта алмаймын. Менің семьямда, отбасымда осындай не болды да. Свобода дейді ғой. Еркіндік. Отбасында ұядан не көрсең шыққанда соны білесің дейді ғой. Жаңа Гүлназ ханым айтып кетті ғой, Тәкен туралы, басында кіріспеде Тәкен ол үйдің еркек, үйдің несі еркек болу керек, ақшаны мен табамын депші. Келісемін, бірақ екінші келіспейтін жағдайым бар. Мен не хочу быть эгоистом, мысалы, бір өзім жұмыс істеп табуға ақшаны, әйелдің тапсын жұмыс істесін. Ол да оқыған ғой, 4 жыл мысалы оқиды ғой. Онда әкешесі бар, ол тәрбиелеп өсірген, онда білімді қыз негізі. Ол да жұмыс істеу керек, ол да табыс табу керек. Әрине, өйткені азынан кешесінің әйел адам отыратын болсашы, ол әйел адамның психологиясы тосы өзгереді негізі. Туа беріп азынан кешесін, ол да мысалы кішінің көзі ашылу керек қой. Қарайуы мүмкін дейсіз өзі отырып. Жақсы, біздің арамызда Роза апай отыр. Роза апай, жалпы қазақтың әйелінің бейнесі қандай болу керек осы отбасын сақтап қалуда? Біз енді көбіне әйелге байланысты үйде деп жатамыз, иә? Өзгеріп тұру керек пе, әлде сол қалыпта қалу керек пе, бізге қалай тәрбие бергенде? Заманға сай болу керек. Әлгі дәстүрдің озығы бар, тозығы бар дейді ғой. Жақсы дәстүрді алуымыз керек. Ол сабақтастық, ол сонда біз ана үлкендерімізді түсінеміз. Ал жаңа Роза жақсы айтып жатыр, мына сәлем салу. Сәлем салғанда кімдер сәлем салады? Ер азаматы бар, отбасы бар, әйел адам үлкендерге сәлем салады. Ал сәлем салған кезде алатын бата, ол сенің отағаң аман болсын, сенің отбасың аман болсын, саған қамқор болып отырған ер азаматың аман болсын деген бата, сол бата. Ер азаматың аман болатын болса, ол сенің отбасың бақытты болады деген сөз. Қосағыңмен қосағар деп жатады. Сол батаны алғысы келеді. Сондай батаны жас келіндер осы әлгі батамен елге көрер дейді ғой. Сол батаны алғысы келіп, олар құлшынып тұрады. Ол сәлем салудың жаңағы ескінің салты деген ондай көзқарас дұрыс емес, сен баталасың. Баталы құл армас, батасыз құл жарымас дейді қазақ. Сондықтан жаңағы мен бір жақында бір мақала оқып қалып таң қалдым. Бір жасы келген үлкен әйел адам қайынысына ма, үлкендерге, елдің үлкеніне бата салып жатқан кезде тоқтатыпты. Сен бұдан былай жаңағы сәлем салмай ақ қой деп. Содан апам босағаға барып, көзіне жас алып, көзін жасын сүртіп тұрды. Сосын мен сұрадым дейді, апа, ол кісі неге бұдан былай сіз сәлем салмай ақ қой деп айтты, сосын сіз неге жыладыңыз мұңайып деп. Сонда айтыпты, иә, менің жаңағы отағаның қайтыс болғанына 20 жылдан асты. Демек, менің жаңағы соны айтып тұрғаны ғой, сол соған көңіл, иә, соған жаңағындай көңіліне алып жаңа жылап тұрған. Көрдіңіз ба, сәлем салудың өзінің үлкен мәдениеті, өзінің тарихы бар, иә. Бұл бізбен Роза апай жаңа айтып жатырсыз ғой, заманға сай өзгеру керек адам деп. Ол қалай сонда? Заманға сай өзгергенде енді қазіргі мен студенттерменен жұмыс істеймін. Сонда мысалы 50-ден асқан әйелдің, әже болған әйелдің шашын жайып, көкірегін ашып жүргені қорқынышты. Таза тілде ол тікелі айтқанда қорқынышты. Себебі шашын жаяды қандай адам? Қаралы адам.
шашын жайып жібереді, ойбайлап, белін жаңағы ұстап жоқтау айтып отыратын. Қандай көрініс қараңызшы. Сондықтан заманға әрі сай болу керек. Әр өзі мына әйел адам жас бар, оған не кисе де, қандай барлығы жарасады. Бәрі уақытымен дейсіз. Бәрі уақытымен өзінің, иә. Келін болып түскен, сен келін болып түстің бе? Сенің үлкен отбасың тұр, үлкендердің алдында, ұрпақтың, әулетіңнің алдында үлкен жауапкершілігің тұр, халықтың алдында мысалы. Сен соған қарай ыңғайлануың керек, соған қарай өзгеруің керек. Ал енді әйелдер жаңағы бүгінгі дамып жатқан технологиядан бәрінен жүр қалып, басына орамал салып алып, жаңағындай байланып отырсын деген ұғым дұрыс емес. Мен онымен де келіспеймін. Заманға сай болу керек. Біз өзі енді мына мемлекетімізде сондай ұстаным ұстап отыр ғой қоғамда. Сондықтан жаңағы біз үлкендерді қалай көрдік? Мысалы, мен өзімнің анамды қалай көрдім? Мен анам сияқты дәстүрді ұстаймын. Енді менің қызым жаңағы мені қалай көрді, ол сол дәстүр ұстайды иншалла. Өйткені ол өзі айтады солай. Сіз өте жақсы ұстайсыз. Мен де сіз сияқты болғым келеді дейді. Мысалы, ол шетелде оқиды, керемет білімді адам. Ол демек біздің өзімізге байланысты ұрпақ тәрбиелеу деген. Сондықтан заманның әлгі тозығы бар, озығы бар. Оны біз талғамменен, ақылмен, парасатпен, біліммен соны қабылдай білуіміз керек. Жақсы. Яғни заманың түлкі болса, тазы болып шал ғой енді сіздің тоқ етеріңіз. Жақсы, біз бүгінгі ниеттің студиясында үлгілі, заманауи, жақсы, бақытты отбасы болудың формуласын іздеп әлекпіз. Ал қазір бізде шағын жарнама, одан соң эфирімізді жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, ұлттық арнада ниет. Біз бүгін бақытты отбасының формуласын үлгісін іздеп отырмыз сарапшы кейіпкерлермен бірге. Роза апай, сізбен әңгімемізді жалғастырсақ. Енді отбасының ұйытқысы әйел деп жатамыз, иә, қазақта. Әйел кім үшін өмір сүру керек? Күйеу үшін, баласы үшін, туыстары үшін? Әйел ұрпағы үшін өмір сүру керек. Әйел ол отанасы болғаннан кейін оның жалпы әйелдің бақыты ол оның шаңырағы. Сол шаңырақты бақыт етуге ол тиісті. Тіпті кейбір жағдайда өзі өзгеруге, өзінің мінезін құрбандыққа жіберуге бару керек әйел. Себебі ұрпағы бақытты болса, ол өмір бақи бақытты. Өзіңіз қараңызшы, ұрпақ бақытсыз болса, әйел қалай бақытты болады? Мен ол санама кірмейді. Ұрпақты бақытты ету үшін әйел күреседі. Әйелдің өмірі ылғи күрес. Әйелдің өмірі тағдыр, күрестен тұрады. Жақсылық үшін күрестен. Сондықтан ұрпақ үшін, ұрпақ бақытты болған кезде әйел бақытты. Менің кредом сол. Қазір мен психологтан сұрайыншы. Осы орайда Нұргүл ханым. Қазір жалпы әйелдермен жұмыс жасап жүрген психолог мамандар, коучтар, тренинг өткізіп жүрген жандар айтады, иә, әйел бақытты болу керек бірінші кезекте. Сол кезде бала да, отбасы да, туған туыс та бәрі де бақытты. Мен келісемін. Кімнің сөзіне сенеміз? Енді қарап отырсаңыз, мен өзім жалпы ислами тұрғыдағы психологияға жүгінемін. Жаратқанның қалауымен ананың құрсағында ұрық пайда болған сәттен оның қалыптасуы басталады. 120 күннен оның жаны бітіп бастайды. Сол кезеңдегі әйелдің бойында қандай қасиеті болады, оның айналасындағы қарым-қатынасқа түскен кездегі мінез құлқынан баланың да жалпы ішкі әлемі қалыптасып бастайды. Сондықтан да бұл жерде әйел егер де өзін бақытты сезіне алатын болса, махаббатқа толы жүрегі өзі өзгелерге бере алатын болса, міндетті түрде ол сонымен бөліседі. Жалпы менің қағидам бойынша Аллаһтың разылығы үшін өзгелерге махаббатымен бөлісе алған әйел міндетті түрде ол бақытты сезіне алатын болады. Енді қараңызшы, отбасы туралы, жалпы шаңырақ туралы әңгіме қозғалса, бірден әйел еске түседі, бірден әйелді талқылай жөнелеміз, иә? Еркектер қайда қалады? Неге әйелге кеп тіреледі бәрі? Жаңа осы жерде кейіпкерлердің айтуы бойынша, әйел мен еркек бір болу керек деседі деген ұстанымды да айтып өтіп жатыр. Бірақ та жаратқан әйел мен еркектің айырмашылығы бар ғой. Әйел ұрпақ көтеру мүмкіншілігіне ие болған. Сондықтан да қазақтың керемет сөзі бар. Әйел бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді дейді. Жаратқанның әйелдің бойына осыншалық шыдамдылықты, сабырлықты бәрін үйіп төгіп берген. Өйткені әйел жатыр арқылы еркекті ол махаббатпен ғана емес, оның өміріне
рух біткіздіре алады. Қараңыз, осы жерде мынандай нәрсе айтқым келеді мен. Қазір мынау әлеуметтік желі дамығаннан бері түрлі психологтар, адамның санасымен жұмыс жасайтын мамандар өте көбейіп кетті, иә? Шетелдіктері де бар, біздікілер де бар. Барлығының несін байқайтын болсаң, жасап отырған жұмысын қаншама қазақ әйелі тіркеледі, ақшаларын төлейді. Жаңағы баланың ол жәрдемақысы болсын, зейнетақы болуы мүмкін, тіркеледі де жаңағы маған не үйретеді. Жаңағыдай шыда, шыда дейді олар, ажыраспа дейді, я болмаса жоқ, сен ажырас, сен бақытты болсаң ғана өзгелер бақытты болады дейді. Әйелдер қазір сусап отыр. Сондықтан жаңағыдай тренингтердің көбейіп кетуі содан, иә? Демек бақытсыздар көп, мен көп байқаймын. Яғни, сіздің ойыңызша ер адамдар әйелдің көңілінен шықпай жатыр, иә? Әйелдің жағдайын жасамайды. Солай ғой. Бірақ әйел шыдау керек дейсіздер. Мен шыдау керек деген ұстанымнан бұрын ең бірінші азаматымен әкесін ажыраттырып алу керек. Өйткені мен бейсанамен жұмыс жасағандықтан, я сана деңгейінде барша әйел отбасынан ажырасқысы келмейді. Тұрмысқа шыққан кезде де бақытты боламын деп шығады. Бірақ та өкінішке орай оның кішкентайынан қалыптасып келе жатқанда әкесі мен ата-анасының қарым-қатынасын көрбеседі. Өмір берген әкесінің бойындағы кейбір қабылдамаған қасиеттерін өкінішке орай азаматымен келіп ұштастырып жатады. Түсінікті. Ақмарал, солай болды ма сен? Жоқ. Білмеймін, мен қазіргі таңда әйел адамның ер адамның алдындағы жаңағы функциялар туралы көп айтылады да, ал ер адамның отбасының алдындағы жауапкершілігі, айтқан істері деген туралы ол бөлек бағдарлама болу керек сияқты деп ойлаймын. Өйткені көп айтамыз біз СНГ-дің өзі. Иә, ары қарай да қазір жалғастыра жатамыз. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Біз сізді тыңдап отырмыз. Иә, тікелей эфирде сіз сауалыңызды қойсаңыз, өзіңізді таныстырып. Қайдасыз? Алло, мен ғана айтып отырсыз ба? Иә. Алло, саламатсыздар. Сәлеметсіз. Иә, сауалыңызды қоя қойыңыз. Қайдан хабарласып тұрсыз? Қоям. Мен Қызылорда қаласынан хабарласып тұрмын. Әйгерім, кім? Гүлназ. Келін басын ұмытып қалдым ғой, Гүлназ, иә. Мынау бағдарламаларыңыз өте керемет бағдарлама. Шақырып отырған аналар, мынау Роза, екі Роза екен ғой, Роза Мұханова и Роза Әлғожа. Мына Роза апамыздың айтып отқан сөзіне өте ризамын. Қазақтың келіні шашын ешқашан жаймаған, күйеуі бар адам. Роза апа, сізге көп-көп рахмет. Осындай бағдарламаға, осындай елдің анасы болып жүрген кісілерді шақырғандарыңызға рахмет. Мен Қызылорда қаласынан звондап тұрмын. Есімім Зәуре, фамилиям Алшынбаева. Енді мына Роза Әлғожа сіңілім, оған да рахмет. Осындай бес баланы тәрбиелеп, осындай жұмысты да, әнді де барлығын қатар алып жүрген Розаға да ризамын. Халыққа үлгі боласындай осындай қос Розадай аналарды шақыра беріңіздер. Бағдарламаларыңыз өте қызық болып жатыр. Ризамын. Сол ризашылығымды білдіргім келіп тұр. Жаңа Роза Мұханованың айтқан рахмет көп-көп әңгімелеріне қатты риза болып тұрмын. Хабарласып тұрмыз. Көдеш апамның сөзіне өте орынды. Әрине, ана әйел деген ұрпағы үшін өмір сүру керек дейді. Сонымен қатар әйел адам ол өзі үшін де өмір сүру керек негізінде. Мысалы, менің шешем жастайынан қайтыс болып кетті 8 жасында, бірақ мен ол есін білгеннен білем, әкем мен шешем екеуі тепе-тең болды. Ол совет адамдары ғой, 46 жылы туылған. Сол кездің өзінде де бір-бірін олар түсінетін. Бірақ енді әрине ол кісі бір саты төмен ғой әкемнен. Сонда да бірақ папам, мамамды жұрттың көзінше никогда былай андай неғылмағанда, сен осы төмендеткен жоқ, өйткені олар білімді болды да. Сосын қазір менің 4 ағам бар, 4 апам бар, олардың барлығы тұрмыс құрып кеткен, үйленіп кеткен. Кезін айтады мен енді, мен де өзім оңтүстіктің адамын, Роза ханымның інісі болып келемін. Бізді дәстүрді өте қатты бағалайды. Кезінде айтатын ағаларымша, әкең қазір бүйтіп жіберемін, қазір өйтіп жіберемін деп ше, әйелін. Мен айтатын Дәурен кішкене неғылыңдар. Әйелді сыйлау сыйлау керек қой енді, әрине ол не болғанымен. Ал қазір қарасаңыздар, екеуі тепе тең. Өйткені азынан кешкен ағам менікі дұрыс, менікі дұрыс дейтін болса, ол тоже дұрыс емес негізін айтамын ғой. Сосын жеңім айтады, бауыржан айтшы кімге дейді, ағаңа дейді. Сосын айтамын, Дәурен, өйтпесіңдерші, бүйтсіңдер, түсініп, ақылдасып бір-біріңе. Әрине ол сенен по-любому, бірақ
иногда, что бір-біріне сесіндер, қазір Құдайға шүкір, бақытты семе. Аздың шешін, сен дұрыс емес, сенің үйтуасын... Санасу керек дейсін ғой енді балдың. Жерде Роза апай, сізді әңгімеге тартайықшы. Қазіргі қоғам белсендісі, жазушы ретінде, қоғамның зарын, мұның бәрін көрі отырасыздар ғой сіздер. Қазіргі отбасыларынан көңіліңіз толады ма? Өмір сүру салтына олардың. На жаңа тепе-теңдікті сақтап жүр дейді де, қазіргі отбасылар, жас отбасылар, осы дұрыс па? Мен енді өзімнің бір қағидам бар, оған бәлкім осында отырған жастар келісер, келіспес. Мына екі ерлі зайыпты адам тете болса бір-бірімен, ол екеуіне дес бермей отырады. Сондықтан сәл өзіңнен жасы кішілеу қызды алсаң, ол сені құрметтейді. Сосын жаңа бір сөзіңді өзің айттың ғой. Бір сөзің, мен бала болғым келеді, еркелегім келеді деп айтып қалдың ғой жаңа. Менше ер адам бала болу, ерке болу ер адамға жараспайтын сияқты. Ол әйел адамға жарасады, ол әйел адамның қылығы. Ер адам ол сенің қамқорың, ол сенің арқа сүйерің. Ол елбасына күн туса қолынан найза алып атқа қонады ол ер адам. Иә. Сондықтан әйел біз оларға керісінше еркелеуіміз керек дейсіз. Сондықтан ол ер адам қажет болса әйел жерде атқа қонады. Ер адамның жауапкершілігі өте күшті. Тимур мырза, осы орайда сіздің қосатыңыз бар ғой. Енді сіз жаңа айтып отырасыз, жасы 2 жас, 3 жас, 5 жас, 10 жас болса да кіші алу керек деп, кіші болу керек енді. Ал мен мысалға бұл сөзге енді Аллах Тағаланың екі тағдырды қосуына деп ойлайым. Көп отбасы біреуі өзінен үлкен алып атады, біреуі кейін алып атады. Енді махаббат жасқа қарамайды деп айтылады. Оған байланысты емес деп мен өзім мойын пікірімді айтқым келеді. Неге өйткені екі жас бір-бірін тауып жатса, бақытты болып жатса, ата-анасын риза қылып жатса, жаңағы көп сөздер айтып кетті. Батаменен ел, жаңбырменен жер деп, ол бата жақсы. Кім қай ерлі зайыптылар үйленсе де олар өзінің бақытты болайық. Біз ақ құдай жүрейік. Тимур айтыңызшы, кім жауапты отбасының бақытты болу үшін? Екеуі де жауапты. Екеуі бірдей. Әрине, екеуі де жауапты. Енді екеуіміз бірдей жауапты екеуміз деп кейбір әйел адамдар үйлерінде еркек адамдарын көп түсіріп жатады. Басқа қоғамдарда түсіріп атады. Олай емес, екеуің отбасылық жағдайлар болып жатқан кездерде бір-бірін түсірушілік керек. Сіз мына жерден кішкене орын босатыңыздар, Тимур мырзам жаққа ұшасса өдем шамасы. Тимур мырза, кішкене сіздің сөзіңіздің арифметикасын қазір бір шағын жарнамалық үзілістен кейін тарқатып айтатын боламыз. Я Гүлназ, бізге хабарласқан көрермен бар деп жатыр. Қабылдасақ. Иә. Сәлеметсіз. Сәлеметсіздер. Қалыңыз қалай? Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мен Қостанай облысының Лисаков қаласының Октябрь деген кентінен хабарлап тұрмын. Қандай сауалыңыз бар? Мына Роза апайларға, апайлар ма әлде менен кіші шығар, көп-көп жақсы айтып жатқан тілектеріне қосыламын. Айтып жатқан хабарым, қазіргі жастар ренжімесін, анау қалауында да көріп жатырмыз, төбелі семау қыздары. Біз қыз тәрбиелеген қазақ, қыздар қыз болып қалу керек сол қалпында. Етегі жабық болу керек. Біз 70-ден асқан әжелер осыларды көріп, сәрсем не істерімізді білмейміз. Ол бүкіл неге айтып жатқан өз балаларымда қателіктері бар. Сол қателіктер түзелсе екен, Алла Тағала ата-ана ешқашанда балаларын жамандамайды да, қарғамайды да. Қазіргі қыздар, келіндер беттен алып төстен шауып жатыр. Ол дұрыс емес. Ол ана Алла Тағаладан қорқу керек. Алла Тағала ертең бәрінің алдында жауап береді. Соны білу керек біріншіден. Екіншіден рахмет, рахмет. Негізі бар ғой. Түсінікті әрине. Рахмет үлкен сізге. Бірақ біздің жаңа бір бағдарламаның атын атап кетті ғой. Сондай бағдарламалар үлкендер өздері көреді бірге. Сосын жастар оны әрине қайталайды. Яғни жастар басымен алыспасын деп жатыр ғой апайымыз. Роза ханым, отбасын сақтап қалуда қаншалықты біздің мынау дәстүрлеріміз, барған жерде тастай батып, судай сің, ажыраспа, сенің сол жақтан тек сүйегің шықсын деген мына біздің санамызға сіңірген ата-анамыздың осы бір сөздері қаншалықты әсер етеді?
Енді бізде жаңа исламды айтып жатыр ғой шариғат бойынша. Әйел адам өзінің күйеуінің разылығын алу керек. Егер жәннатқа барғысы келсе. Сосын қазақ айтады, Алладан рахым, пайғамбардан шапағат болсын деп. Ал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам мен көп балалы отбасын жақсы көремін дейді екен. Мен үмбетімнің көптігіне мақтанамын дейді екен. Маған қарап бүйтіп айттыңыз ғой, мен күйеуім разылығын алып отырмын да. Сосын бар ғой мынау ұрып төмпештеп отырады ғой еркектер. Мен сізге қарағанда тым төмендетіп соған да шыдау керек пе? Жоқ, енді жаңа Роза апай өте бір жағдайда төмен тұру керек дегенде біз неге ұрып төмпештеу деп түсінеміз? Негізі анау зорлық зомбылықтың арқасында қанша әйелдеріміз көз жұмып жатыр. Анау санға қарасаң жүрегің ауырады. Жоқ, әйелім біз үйде тек көзбен түсіне қоямыз. Ұрып төмпештеу міндет тұр емес. Мені мүлдем қолын ұшымен түртпейді. Екеуіңіз сұрақ қойып өздеріңіз сөйлеп кеттіңіздер. Иә, ойымды айта салайын. Айта беріңіздер. Жалпы қазақта келіншектің баласы деген ұғым жоқ та, бұрын болмаған. Роза апай айтып кетті, ана үшін ең үлкен бақыт баласының бақыты деп. Мысалы, менде 5 бала болса, мен өзімнің тағдырымды 5 бала үшін қиюым керек деп ойлаймын. Өйткені ер мен әйелдің арасында кез келген үйде міндетті түрде кішкентай болсын ұрыс соғыс болып тұрады. Бұл өмір өйткені. Ешкімде бір керемет өмір болмайды. Өйткені өмірдің қиыншылықтары әртүрлі болады. Сондықтан мен ойлаймын, біздің қазақтың небір дана әйелдері өткен, аналары өткен, солар егер жол бар болса айтып кетер еді. Біздің қазақта айтады, кеткен қыз шиден тысқары деп айтады. Сүйегің не дейді, жаңа сол үйге барып, ақ босағаңына сол жақта жаңағыдай жиендермен, отбасыңмен кел, болмаса біздің енді оңтүстікте айтады, жалғыз келме деп. Сондықтан ойлаймын, ең бірінші балаларының тағдырын бірінші орынға қою керек. Әбден сіңді дейсіз ғой. Мен енді барлығыңызға ортақ сұрақ қояйыншы, осы жаңа сөздің жалғасы ретінде. Отбасыңмен бірге кел деп ата-анамыз бізге құйған, иә, құлағымызға. Қазіргі күні мысалға мынау ұялы телефонда көбірек отыруы қыздардың, иә, анамен сырласуы, үй ішіндегі барлық білмеймін енді ұсақ түйек әңгімелердің барлығын жеткізуі, иә, осының барлығы сол отбасының ажырасып кетуіне, іріткі салуына расымен де осы дүниелер себепші емес пе? Ол да дұрыс емес негізі, иә. Енді баяғыда мысалы ауылда, бізде әлде ауылда солай ғой, қызға 40 үйден тыйым болса, баяғыда ұялатын еді, қызым қайтып келме деп ата-анасы өтінетін еді. Қазір енді ата-аналар ішіме сыйған бала сыртыма да сияды деп өздері ерік беріп қойғандықтан қыздар еркелеп кетеді деп ойлаймын. Роза апай, не себепті біздің қазіргі мына аналарымыз осындай дүниелер жасап жатыр? Жаңағы ішіме сыйған бала сыртыма да сияды деп, мысалға алып келеді баланы, немесе екеу ара мысалға қайын жұртына, ортасына түседі, әңгіме айтады деген сияқты. Оған не себеп? Мен ойлаймын, енді бұл өте бір қоғамда белең алып кетіп бара жатқан, ажырасу өте көп статистика бойынша. Әйел адам қыздың өзінде де ақыл болу керек. Мен бір жақында бір танысым айтып атыр, ойбай келінімді алып кетті деп. Келінім әке шешесі сұрайды екен, шешесі сұрайды екен, не істейсің сен сонда үйде? Еден жуам, ыдыс аяқ жуам. Сен немене, сені жаңағы күтуші қылып алып кеткен олар, өздері неге жумайды? Сен күтушілері жоқ па, ондай адам ұстамай ма, қызметкері жоқ па қол астында деп қызды, келінді алып кеткен. Ал сонымен ол қыз бақытты болды ма? Ол біздің нығметіміз. Ұрпағымызға тамақ дайындау, оны үйрету, үйдің тазалығын ұстау, қонақты қалай күту. Сіздің бағана грим бөлмесінде айтқан әңгімеңіз маған ұнап еді. Соны айтып өтсеңіз, өйткені тікелей эфирде уақытымыз қазір зыр етіп көзін қандай әңгіме өте шығады. Мен бір мақала оқыдым, сол маған көңіліме ұнап қалды. Бұл жаңағы екінші әйел, жалпы әйел алу. Ол қоғам үдере көтеріліп, біреуі улап шулап, бір жағы қолдап, бір жағы шулау мүмкін қазіргі жағдайда да. Бірақ әйел адамның өзінің биологиялық мүмкіндігі бар. Мысалы, 50-ге келген әйел, бұрын мысалы 40-тағы апаларымызды сары қарын бәйбіше деген.
Өйткені шын мәнінде ол көп қозғала алмайды. Көп нәрсе бұрынғы жас кезіндей бәріне үлгер алмайды. Түйенде салып, қойды да салып, сиырды да салып, мысалы үшін. Бірақ әйел елуге келгенде әйел қартаяды. Ол мүмкін сырты әдемі болып көрініп тұрған шығар, жеңіл сезініп тұрған шығар, бірақ биологиялық тұрғыда ол қартаяды, оған келісу керек. Менің бір жазғаным бар еді жаңа ғана әлеуметтік желіде. Мен өзімнің қартайғанымды бүгін толық біліп, уайым жеп, қайғырып отырмын деп. Сөйтсем бәрі оқырмандарым неге деп жазып жіберді. Терезе жуудан қалдым деп. Ол әйел елуге келгеннен кейін көп нәрседен қалады. Екінші әйел деген ұғым не жалпы қоғамда? Кеше біздің президентіміз жолдауда айтып отыр. Біздің қазақтың 6 семьясының бірі ұрпақсыз отыр екен. Соған үлкен субсидия бөлінді. Жастарды қолдау керек, ұрпақ көбею керек деп. Біз жалпы әйел адам ол ұрпағымен ғана бақытты. Жалпы адамзат ұрпағымен. Ұрпақ үшін қазір біз сияқты келіншектер жолдастарымызға екінші әйел алуға рұқсат беруіміз керек. Қазір емес, елуге келгенде болады. Себебі елу жаста ер адам жас. Елу жаста қыздар, елу жаста ер адам жас, гүлдеп тұр елу жастағы ер адам. Бұл енді екінші әйел алу. Енді мен сөзімді аяқтап тұстайын, әйтпесе мұтық қалам. Екінші әйел деген не? Екінші әйелдің, оған біздің жалпы қоғам дайын ба? Менше біздің қоғам да дайын емес ол. Екінші әйел деген сенің тілеулесің. Сол отбасының тілеулесі. Болса ол. Сен ертең дүниеден қисайып қалған күннің өзінде сол ұрпақты жетелеп, соны қолдап, сол ұрпақтың тілеулесі болып, солардың үзіліп қалмауына, жетімдік көрмеуіне, ер адамның жесірлік көрмеуіне қызмет ететін үлкен тұлға ол қоғамда. Бірақ біздің қоғам оған дайын емес. Біздің ата-бабаларымыз ақымақ емес қой. Ақылды адамдар ғой. Олар өздері таңдаған. Олар өздері таңдап, анау жаңағы ағайындарынан, өздерінің бір төркіндерінен ақылды деген қыздарды, мен әлі есімде, біздің қазіргі заманауи бір апамыз дүниеден өтейін деп жатқан кезде, ол белгілі адам, дүниеден өтейін деп жатқан кезде, өзінің отырып қалған ұстаз болып жүрген сіңілісін, туған сіңілісі емес, жамағайын сіңілісін, ер азаматын айтып, сен күтімсіз қаласың, мен өткен сен маған өте арқа сүйеп алып едің, мен балаларға алаңдамай, мен саған алаңдаймын, сенің күнің қандай болар екен, сен егер ренжімесең, сол менің сіңілімді сен алсаң, мен ақ батамды берер едім деп кеткен. Қараңыз, қандай ақылда елдер бар. Біздің қателігіміз... Біздің қабарласқан көрермен бар екен, қабылдайықшы. Мүмкін Роза апайдың пікірімен келісер, мүмкін келіспес. Алло, сіз эфирдесіз. Алло. Я, сауалыңызды қойсаңыз. Қайдасыз? Көрермен. Естілмейді. Яғни біздің қазіргі қоғамдағы қателігі, жалпы жастардың болсын, үлкендердің бұл екінші әйелді басқа бір образда көрсету жексұрын қылып, әрине ниеті пиғылы өзгешелеулері бар, барлығына бірдей топырақ шашпаймыз, бірақ дегенмен жаңағы дүниеңіз өте әдемі, бұл туралы басқа да хабарларымыздың тақырыптарына арнай шақыратын боламыз сізді, Роза апай. Айтып кетіңізші. Бірінші әйелді алмай тұрып, екінші әйел туралы айтыңыз. Ертең ол әйел болады, әйелден кейін ол ана болады, ертең ол менің ұрпағымның анасы болады. Ал 60-қа келген кезде ол жұбайым, ол менің анамда болып кетеді негізінде. Ол рас негізінде ше, анамда болады. Өйткені ертең ол мен ол азынан кешекшінің әйелімді ұра беретін болсам, сенікі дұрыс емес дейтін болсам, ол бала ертең соны көреді ғой менің көргенімді. Мен сол себептінде айтар едім, бұл жерде әйел адамның ше негізінде, әрине ол айтып жатырмыз ғой, бір сағат төмен дегенмен де әйел адамды қадірлей білу керек, құрметтеу. Өйткені менің қазір өзім көріп жүрген нем бар, ағаларым бар да, әйелім постоянно унижать етеді. Енді прикол қылып, бірақ менің көзімше де айтамын ғой, сіз неге өйтесіз деймін да, олай болмайды ғой. Әйелмен санаспайды дейсің ғой. Бірақ алдында ауырып қалған кезде ол кісі әйелінің қадірін білді. Көрдіңіз бе аға, дедім да, қалай қазір мақтабасыз, ол пирожкисі күшті екен, тамағы күшті екен, ал кезінде одан да күштісің. Ой, сен бір ақылды айтады екенсің. Ауырып қалған кезде де ана қадірін біліп тұрды әйелдің. Ал кезінде соны ұрыспай, наоборот айтсаң ғой. Біздің азаматтарға осы керек қой. Әйел басына бірдеме түсу керек, сол кезде ғана әйелдің қадірін түсінеді. Күйеуіне бағынбайтын, шындығын өзінен, күйеуінен жоғары ұстайды. Не болмаса тепе-тең ұстайды. Ол отбасылық кезінде мен мысалға кейбір әйел адамдар, мен болды, менің айтқан сөзім сөз. Сен мысалға бір жаққа барасың дейсің,
Ауыл жоқ, сен кімсің? Мен өзім баратын жерім өзім білем деп. Сондайлар бар ғой. Бұл да мүмкін. Айтады. Айтады ғой. Тимур, мен осыған кішкене алып қосарам азаматтар. Иә, мықты әйелдерден қорқады. Да, неге қорқады? Мысалы, мен жауап берейінші, мен мысалы қорықпаймын. Маған сондай адамның керек негізінде. Мен өзімді білемін. Мықты әйел дегенді осы жерде анықтаңызшы, ол қандай әйел? Мықты әйел деген инада мен біз артист болған соң біз көп кетеміз гастрольге, біз көп халыққа еркелеп кетеміз да. Сол кезде мен хай дейтін отыратын әйел керек маған, Бауыржан. Бұл жерде кішкене төмпеш деп отыратын. Төмпеш емес. Мықты әйел деген ана оқыған, астарлап сөйлейтін емес. Жоқ, бүйтейінші, ондай емес. Сіз түсінбеңіздерші, олай емес, ондай ұнатпаймын мен. Ақылын айтыңыз, бәке мына жерде кішкене қоя тұрыңыз деп бүйтіп ұсынған адам керек. Маған да біз арқамыз қосып кетеді ғой. Сол кезде бәке өйтпеңіз деп айтатын адам керек маған. Олай көнбіс емес. Иә, әйел керек емес. Конечно, ондай емес, ондай емес. Сіздер мүлдем кеманы, иә, бұзбаңыздар. Маған ақыл айтатын бәке, мына жерде бүйтсе қалай қарайсың? Мына жерге бүйту керек қой деген сияқты адам керек маған шы. Анда түсінікті. Бәріміз де енді үйлендік қой. Бәріміз де армандадық, шіркін ай жақсы әйел болса екен, осы бір текті жерден әйел алсақ екен деп. Бірақ бәрі өзіңнің ойлағандай болмайды да. Міндетті түрде өткені ол қыз басқа отбасынан шыққан, мен басқа отбасынан шыққан. Менің әйелім мысалға Қызылордадан. Мен Алматы облысының жігітімін. Мен тауда еркіндікте спортпен шыңдалып сондай өскен азаматтында. Сонда енді екеміз отбасы болып құрған кезде менің де әйелім спортшы, мен де спортшымын. Ода да жоғарғы мамандық бар, менде де бар. Отбасылық ыдыс аяқ сыңғырламай неше түрлі жағдайлар болды. Екі спортшының қалай бір екі басы бір қазанға сыйып отыр? Иә, ол да көреген. Мықты айтты ғой, бағана екі дұрыс болса да дұрыс, дұрыс болмаса да дұрыс. Ол қалай болады сонда? Мысалға енді Аллаһтың қалауымен біз 5 жылдай кішкентай перзент көрмедік. Біз мүмкін солда шығар. Армандадық, Алла қалап бізге берді. Бір ұл, бір қыз берді. Бірақ мен өзім көп балалы отбасынанбыз, атамыз, әжеміз, анамыз текті жерден қыз ал, текті бол, біреудің алажыбын аттама деп айтып отырады, соны миымызға салып ап, кейіннен қазір өзіміздің балаларымызды солай тәрбиелеп жатырмыз да. Әкеден Тимур мырза, осы жерде сіз жаңа ұзақ жылдар бойы перзент сүймедік дедіңіз, иә? Сонда ақылға кім салатын көбіне? Осы орайда да шаңырақ шайқалып кетуі мүмкін еді ғой. Мүмкін, мүмкін жағдай болатын. Өйткені мен еркіндікте өстім, жұбайым да еркіндікте, жұбайым бір үйдің жалғыз қызы болды. Неше түрлі жағдайлар болды. Бірақ ортаға екеміздің ақылымыз ба деймін. Енді мен мысалға түсінбедім, бірақ көбінесе мен отағасы болып отырдым да, ер азамат болып отырмын. Жақсы, түсінікті. Хабарласқан көрермен бар. Сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Текелі қаласынан хабарласып тұрмын, Алматы облысы. Мына қандай жақсы әңгіме айтты, жаңағы екінші әйел алып беру керек дегенді. Ер азаматтардың бәріне жағады ол әңгіме? Жоқ, жаққан емес. Екінші бір көтерген мәселелерің шешесіге қызын алып кетті дейсіздер. Бұрынғы заманда қозғады. Бұрынғы заманда ер адам билеген. Ол үш әйел ана бес адамға ер адам. Қазір әйел билейді ол еркекті. Қазір көрдіңіз ба бір еркекті? Ол неге байланысты ол? Сіздің үйде сізді әйеліңіз билеп отыр ма? Қазір мен билетпеймін, мен өз дегенмен жатып. Дегенмен де бұрынғы шатырдан қалған жоқ қой. Сол үшін мынау не қыласың, мына әке жауапты болу керек. Қыздың күйеуге шыққанына, баланың үйленгеніне бәрін әке жауапты болу керек. Әйелге сәй қой, ақылың сәл тоқтат. Адам тағдырына мәңгі жазған сол үй шығар деп тоқтату керек. Алып кетті баяғы бұрынғы заманда бола алмайды, қазір әйел билік берді, заңнан әйелге үйіп берді. Енді оған ер азамат кінәлі деп ойламайсыз ба, билетіп қойған әйелге? Жоқ, ер азамат кінәлі болса, ер азамат әйелге айтып отырса, айналайын тоқтай тұр. Ол бұйырған бағы шығар, кішкентай ақылға болады деген әңгіме болады ғой. Түсінікті аға, рахмет хабарласқаныңызға. Түсінікті. Негізі бұл кісінің айтып отырғанын сол тәрбиеге байланысты деп отыр ғой. Ата ана дұрыс бағытты сілтеп отыру керек, иә? Тәрбие атаны, бала тәрбиені көреді әке шешесінен. Екеуінің арасында, знаешь, басында әке шешесінің дұрыс болмаған. Соны қайталайды бала, иә? Көреді, қайталайды. Осы жерде психолог сөйлетейікші. Неге мынау
әйелдер белсенді болып кетуіне ер азаматтардың өзі кінәлі емес пе? Жаңа көрерменнің айтып отырғаны. Негізі жүйелік система расстановка бойынша жүгінетін болсақ, біздің бойымызда жеті атамыздың қазақтың да айтып өткені қаны бар. Бұрынғы заман деп жатыр. Бұрынғы заманда аталарымыз билеген. Өкінішке орай көбінесе біз сана деңгейінде бет әлпетімізбен сыйлаған сынай танытамыз. Бірақ жан деңгейінде іштей әйелдер қарсылық танытады. Азаматын іштей қынжылып жек көреді. Өкінішке орай осындай бойында қасиетін сақтаған әйелдің жатырында еркекке қарсы шабатын әйел шығады. Қыз дүниеге келеді. Яғни бұл қыздың бойында үлкен тәкаппарлық бой алады. Анасы қызына жүкті болған кезде, қыз жатырында 4 айынан бастап қалыптасқан кезде, оның жұмыртқа безінде болашақ балалар қалыптасып бастайды. Яғни атам қазақ ертеректе айтып өткен осы тектілігіміз жет атаға дейін боялады деп. Сондықтан да қазіргі заманның келіншектерін, әйелдерін беттен алып қарсы шығуына да осындай қаннан келетін жайттер бар. Мысалы, бүгінгі кейіпкерімізге өтетін болса, 38 жасқа шейін үйленбей жүр деп мүмкін өзгелер қазір сынап бағу мүмкін. Сана деңгейінде, иә, бұл кісі таңдап тұр. Бірақ та жан деңгейінде ескерсеңіздер, 8 жасында анасынан қалған ер азамат. Оның өзінің жан жарақаты бар. Бұл жан деңгейінде осы жәйтке қайтадан соқтығыспау үшін ол үйленбей әйелге бауыр басудан қашқақтауы да әбден мүмкін. Сондықтан да бала тәрбиесі 13 жасқа шейін ең бастысы, мен 5 ұл тәрбиелеп отырған анамын. Егер де мен олардың атқамінер азамат болуын қалайтын болсам, мен жан деңгейінде азаматымды сыйлауым керек, көрсетуім керек. Әкенің орны қандай екенін көрсетуім керек. Енді Нұргүл ханым, мына жерде біздің кейіпкеріміздің басынан өткен жағдай ғой. Бұл Ақмарал жалғыз ұлы бар, иә? Бала бола тұра ол жаңа кикілжінді көрмесін, әкесінің жауапкершілігін сезіну керек бала деп. Жаңағыдай үнемі ұрыс керісте өспесін, бала бақытты болсын деп ол ажырасып кеттім деп отыр, иә? Мысалы, бізде көп әйелдер бар. Мысалы, сіз сияқты мамандарды тыңдайды. Мен тыңдауым керек. Мен әйел болып қалуым керек, иә? Мен осыған шыдауым керек деген сияқты. Сумен қалып қояды. Оны көріп өскен, жаңа төпелеуді көріп өскен, ұрыс керісті көріп өскен бала ертең өзінің әйеліне қалай қарайды? Ол бақытты бола алады. Мен айта кететін болсам, менің ойымда міне формула жоқ, осындай идеалдық отбасы осындай болу керек деген ойымда бейне жоқ. Бірақ менің семьям, отбасым қандай болмау керек деген нақты бейне бар. Джордж Оруэлл айтып кетіп еді ғой, «Во времена всеобщей лжи говорить правду это экстремизм» деген сияқты. Көп адамдар шындықты айтпайды. Көп адамдар шығады, ата-анасына барып келеді, мына жаққа барып келеді, достарының арасына шығады, бәрі керемет деп көрсетеді де, негізі ішінде толған бір-біріне деген негатив, бір-біріне айта алмайды, шындықты айта алмайды. Өйткені бұл жақта өз менталитет бар, мына жақта өз менталитет бар, бір-бірімен диалог құра алмайды, роль ойнап жүреді. Яғни, Ақмарал, сіз сол этаптан өттіңіз, иә? Екеуіңіз бір шешімге келе алмадыңыз. Өтті, ондай этаптан да өтті. Қазіргі заманда да ерлер аз емес, көп айтады ғой, қазіргі заманда менің өзім жасым 32-де, ортамда өте көп адамдар жаңағы үйленбей жүргендер, жаңағы мен сияқты бойдақ болып жүргендер де бар. Айтады ғой, пайғамбарда ерлер көп, мінетін есек жоқ. Есекте ерлер көп, малының есебі жоқ дейді ғой. Сол сияқты ол материалдық тұлғада керемет белестерге жеткен емес. Расында да қазіргі еркектер бір семьяны, бір отбасыны асырай алмайды. Жаңағы екінші әйелді уже ойлап жатады. Екінші отбасын ойлап жатады, бір семьяны отбасын. Ақмарал ханымды тыңдап отырсақ, сөзінде есті әңгіме көп енді, бірақ бір ер азаматты ұстап қала алмағаныңыз әрине өкінішті. Бізге телефон шалған, қоңырау шалған көрермен бар, тыңдап көрейік. Алло. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе. Мен осы Алматы облысына хабарласып тұрмын. Осы таңда өз ойымды білдіріп кеткім келеді. Бағанан бері бағдарлама барысында тыңдап отырмын. Барлық жерде ата-ана дұрыс, күйеуі дұрыс, әйел адам төмен болу керек, әйел адам кінәлі, қызды дұрыс тәрбиелемеген, келінге дұрыс бағыт-бағдар бермеген деп айтып жатырсыздар, иә? Ал бұл жерде екі жақты қарауға болмай ма бұл мәселеге? Мысалы, еркектің де кінәсі болады, ата-ененің де кінәсі болады. Қазіргі осы современный заманда, иә, дамыған заманда көбінесе ата-ене де кінәлі болып келеді. Себебі келіндерді бөледі. Айлық көп табатын келіндерге жақсы қарап, үйде бала туып отырған келіндерге басқаша қарайды. Сосын содан ұрыс жанжал туындайды. Естіп отырсыздар ма? Иә, иә, естіп отырмын. Жақсы естіп отырмын. Сол екі жастың ортасына іріткі салады да, сол ажырасуға негізгі себеп болып отырады. Осы таңда
еркектер де өз әйелдерін қорғамай, көбінесе мамаларының сөзін, шешелерінің сөзін тыңдап еріп кетеді. Соны енелер пайдаланып, одан сайын келінді басына береді. Ол келін байғұс қашанғы шыдасын, иә? Сосын алады да бала шағасын алып кетіп қалады. Мен маған берген Құдайдың жалғыз өмірін мен бұлай өмір сүргім келмейді. Ары қарай өзім карьера қуам, дамытам, бала шағам жеткіземін деп. Бұл сіздің басыңыздағы жағдай ма? Жоқ, мен жалпы қоғамдағы жағдайды айтып отырмын. Инстаграм парақшасына әлеуметтік желі бәрін қарап отырсаңыздар, осындай жағдай кең белес алып кеткен. Жастардың ажырасуына көбінесе ата ене де кінәлі болады. Бір жақты қарамау керек деп отырсыз ғой, дұрыс. Рахмет сізге. Екі жақты қарау керек та. Себебі айтып отыр ғой, ішіме сыйған қыз сыртыма да сияды деп атаны алып кетеді дейді. Бұл жерде жағдайға тура қарау керек. Әділетсіздік жасады ма, қыздың көз жасына қалды ма, олар да ойлану керек. Еркек те кішкене ойлану керек. Өзінің Құдайға, иә, Құдайдың алдына аманат қылып алған әйелін. Рахмет, рахмет үлкен. Ұқтық сіздің пікіріңізді, рахметімізді айтамыз. Осы орайда бәрі сол ортақ сұрақ қояйық. Мынау рөл ойнаудың қажеті қанша? Бақытты отбасының рөлін ойнап жүргендер көп қой қазір. Қалыпты жағдайға айналып бара жатыр. Анау не дейді, мынау не дейді? Бір кезде ойнау керек рөлді негізінде. Шындық керек қой. Кейбір кезде ойнау керек. Сен актер болғасын айтып отырған шығарсың. Жоқ, негізінде ойнау керек. Азының шешін болады. Сосын образдан шыға алмай. Жоқ, ең біріншіден олар диалог құру керек те. Ер мен ол ата әкең не демейді, шешең не демейді, бір бірімен диалог құра алмайды ғой, бір бірімен шындықты айта алмайды. Мынау өзінікін айтуға ұялып жүреді, анау өзінікін айтуға ұялып жүреді. Бір бірімен диалог құра алмаған семьялар бұзылады деп ойлаймын. Роза, жаңағыдай отырып сөйлесу керек. Рөл ойнаған сәтіңіз болды ма? 20 жыл аз уақыт емес. Енді бақытты болып, бақытты болып көре салайын. Әлі басты рөлдемін деп қойсаңызшы. Былай ғой, жаңа айтып жатыр ғой, келіндерін әртүрлі көреді. Әр қыз бір күйеуге шыққан кезде сол күйеуінің, мысалы мемлекет болса, сол мемлекеттің заңын қабылдау керек. Сол барған жеріне сіздердің хабарларыңыз ниет деп аталады ғой. Адамның ниеті дұрыс болу керек. Мен қалайда сол отбасын жаңағы дәстүрін сіңірем, ата анасының көңілін табам, қалайда мен бәріне шыдаймын, мен осы ошақтың иесі болып қалам деп. Осы рөлді ойнау керек. Ниеті дұрыс болу керек. Ниеті дұрыс болған адамның қажеті жоқ. Жоқ, мен рөл туралы сұрақ қойдым. Ниеті дұрыс адамға рөл ойнаудың қажеті жоқ. Келін деген, мен мысалы келін алсам да, енді Құдай қаласа келін аламын ғой, келін 5-6 жыл, 5 жылда 5-ті келін болады. 5 бала тапса, мысалы 5-ті келін деп айтады ғой. Келінді ұдайы деп сынап отырмайды адам. Мысалы өмірлік тәжірибеден қарап отырсаңыздар, орамалын тағып, сәлемін салып, бір 5 жыл назарда болады. Одан кейін ол өзімен өзі болады. Мысалы біз қазір 20 жылдық келіндер өз еркіміз өзімізде. Қазір барсақ, біз ата енемізбен бір сол үйдің бір, мен мысалы өзім төркінім сияқты. Барып шүйіркелесіп, шай ішіп, еркелеп, саған бір келін деп ондай көрсетпейді. Біздің қыздар сол бастапқы этаптан өте алмай қалатын сияқты. Сол жерде сүрінбей өту керек дейсіз. Зу болып келу керек қой, ең бастысы отбасына, иә? Қазір ғана жарнама. Сіз айтпадыңыз ғой. Жоқ, негізі сіздің ажырасудың нақты себептері бар ғой, жауапкершілік жоқ дейсіз. Жауапкершілік жоқ. Ал жауапкершілік неден? Өзің ер адам қайдан көрдің? Сен мужикке сволочь дейді да, бұның бірақ күйеуі былай бар да, бұл сволочь. Соған атака жасайды. Не істемеді, айтыңызшы Ақмарал, не істемеді сізге? Ана Жүсіп Баласағұнның сөзі бар еді ғой, ана таппаса еркек өзін 40 жасында, айырмасы жоқ малдан мал ғой малдың қасында деген. Мен ойлаймын, қазір 21-ші ғасыр. Сондықтан да ер адам уже 30 жасында өзінің қандай бақытта болу керек, білу керек, білу керек. Неге ол ер адамды іштеңе қолыңнан келмейді, бәленсің, мен бітті сені тастаймын. Сен неге тәрбиелемейсің? 4 жыл тәрбиеледім ғой мен. 4 жыл аз емес, басқа 4 жыл деген уже білетін нәрсе ғой, уже да или нет. Отырғаннан кейін өмір бақи тәрбиелеңіз. Ол сіздің жарыңыз ғой. Ол тәрбие деген жақсы болады. Тәрбиелеу деген бір тұлға. Ал үйдегі нан шайыңды мен әкелу керекпін ба? Сонда Ақмарал ханым, сонда сіз ажырасам деген кезде сіздің жақ не деді әке шешеңіз? Мен жақ мені қолдады. Мен жақ мені қолдады. Мен әрдайым әр бала өз қызын, менің жағым тәрбием де ондай емес. Жаңағыдай тоқтау басу айтқан. Потому что они знают, какая я. Просто они знают, какая я. Мен қандай екенімді бәрін біледі. Енді кім өзінің баласын бақытсыз болғанын қалайды? Конечно. Ата анасы қолдаған ғой. Роза апай, алға жетеледім, 4 жыл бойы жетеледім, істемегенім жоқ, жұмысты да жасадым.
келін де болдым, сондықтан да маған реніш жоқ. Яғни сіздің азаматыңыз мал таппады, бос жатты, иә? Иә. Ақша әкелмеді, қолыңызға салмады 4 жылдың ішінде. Жоқ. Бұған не дейсіз, Роза апай? Мен ойлаймын да, мысалы, сіз тұрмысқа шыққанға дейін сол жігіттің қандай екенін білмей шыға салу сіздің өзіңіздің кінәңіз. Сіз ол жігітпенен көшеде кездесе салып, шығасың ба, шықтық, сосын кейін барып, сіздер некеге тұрып алғаннан кейін оның мінезін көрдіңіз, оның жаңағы шаруашылыққа жоқтығын көрдіңіз. Олай, ал сіз соның барлығын көріп, сіз тұрмысқа шықтыңыз, иә, жақсы көрдіңіз, сүйдіңіз, сүйте тұрып тұрмысқа шықтыңыз. Ондай болса, сіз тәрбиелеуіңіз керек еді. Иә, осознанно сіз соны тәрбиелеу арқылы ғой жаңа жүрдіңіздер ма, бір-біріңізді таңдыңыз. Сіз ер азаматыңызды. Сіз өкініп қалмаймын, өйткені менің әр атқан таңыма мен қазір Құдайға шүкір деймін. Өйткені мен ештемеге өкінбеймін. Мен жалғыз жүресіз ба, жүресіз ба? Мен айтып тұрған жоқпын, жалғыз жүрген. Мен сізге бір не айтайын, айналайын. Бір нем бар, уәжім бар айтатын. Сіз сол жалқау адам болғанда, жалқау болсын жақсы, сіздің айтып тұрғаныңызға сенеге, сондай болғанның өзінде, сіздің ұлыңыз, сіз ұл тәрбиелеп атырсыз. Сол ұл жалқау болуға болмайды екен. Менің шешем қандай мықты, менің әкем неге жалқау деп өседі? Ол еңбекқор болып өседі, ол жеңіп өседі, ол күрескер болып өседі. Сіз оны көрмесін, жалқаулықты көрмесін, мен тәрбиелеймін дедіңіз, сіз ұтылдыңыз меніңше. Бала жақсыны жаманды көріп өсу керек, сонымен күресіп өсу керек. Сонан кейін сіз оны еңбекке тәрбиелеуіңіз керек кішкентай кезінен. Жаңағындай үлкен жатқа келген андай болмасын. Мені солай тәрбиеледі еңбекке. Мен еңбек етпейтін адамды вообще түсінбеймін. Түсінбеймін. Особенно ер адамды. Ақмарал ханым, сіздің позицияңыз түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, Роза апай. Біз тыңдап алайық, иә? Алло, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, айта беріңіз. Сөйлей қойыңыз. Бағдарламасы бағдарламасы, сәлеметсіздер ма? Сәлемет. Күйеу сыйлау керек деп жатсыздар. Мен ерімді сыйлаймын. Жоқ, семьяға деген. Сосын қайда жүрген айтпайды ол. Деген ақша келмейді. Ол не істесе болады? Өз басындағы жағдайды айтып жатыр ғой деймін біздің көрерменіміз. Үзілмеңіз. Иә. Айта біліңіздерші. Менің тәжірибем бойынша қазіргі қоғамдағы 80% әйелдердің көңілі азаматына толмайды. Ақша таппайды, көзіме шөп салады, балашаға қарамайды дейді. Бір ерекшелігі, сөйтіп налада тіпті ажырасам деп келген келіншектің өзімен екі жүйелік система бойынша жұмыс жасағанның өзінде, әйел өзгерген кезде еркектің өзгеретіне басында өзім таңғалатынмын. Бұл да бір Алланың құдіреті ғой, өйткені жаратқан әйелдің өзіне үш аманат берген. Бірінші асыл жар болу. Неге бізде әйел ғана өзгере береді? Неге ер азаматтар өзгермейді? Аллах тағала оған жатыр берген. Осы жатыр арқылы ол ер азаматқа бойына күш қуат бергіздіреді. Еркектің сезімталдылығында қыздар сөз жоқ. Өйткені әйел бойына тәкапарлығын басқан кезде азаматтың жұмыс табуға да құлшынысы арта түседі. Тек бұл жерде бір жайт бар. Анасын, әкесіне көңілі толмайтын бала болады. Мысалы, мына аруымыз делік, иә, азаматымен ажырасып кетті, ұл тәрбиелеп отыр. Егер де сіздің кейбір сөзіңізбен ұштаспайтын мәселе, аруымыз әкесі туралы іштей тіпті жақсы ой ойлайтын болса, өйткені оның баласында азаматының қаны бар. Бұл бала ерекше тұлға болып өсуі әбден мүмкін. Ал азаматын даттайтын болса, жүрген жерінде ойша тіпті оны балағаттап төмендеткізетін болса, ана баланың бойында қан биікке самғамайды. Өйткені анасы оның бойында қанды басты. Психологтың сөзінен қосып, не қойшы? Негізінде дейді, жаңағы айтқан әйелдікі өте орынды да, мен күйеуім үйге қонбайды кетіп қалады дейді. Міне, мәселе қара. Менеге олай үйленеді? Неге деймін да, өйткені, мысалы, мен үйленетін болсам, өзінен төмен, мысалы, ауылдың қызына маған бала туып беретін білімі жоқ болсашы, маған қызық емес ана әйелменші. Маған әңгімелесетін адам керек. Менімен ойымды санасатын да, ана төмен болатын болса, маған қызық емес та, ей, жарайды деп мен кетіп қалам Ақмаралға. Ол маған қызық да, оның несі білімі бар, менімен түсінеді. Ана үйдегі әйелші маған барамда амал жоқтан, енді ұрпақ жалғастыру үшін тұрасың, бірақ тоже маска киіп та, енді актерский өнесінде, а бірақ шын көңілмен, ниетімен оған деген желание болмайды. А үйдің шаңырағын бұзылмаса, 38 жыл ішінде әлі сондай бір қыз табылмады ма? Тең дәрежеде сөйлесетін? Бар, бірақ ана кішкене ана айтпақшыдай басқашылау. Сана деңгейінде тауып, мүмкін жан деңгейінде қашпай жауап берсеңіз, Роза. Кейіпкеріміз сұрап жатыр ғой енді. Жауапкершілік жоқ. Жаңа бір өте жақсы тақырып қозғалды да. Теледидардан сұрақ берді. Бөледі. Ата-енеміздің өзі туысқандар бөледі дейді. Табысы көп келінге барлығы жаңа құрметтейді. Бар ғой енді ол қоғамда. Ол қоғамда бар. Ол мына үлкендердің де үлкен кемшілігі. Енді бұл жерде не болу керек?
сен жолдасың жаңаға қызды үйің алып келіп, келін қылып түсірдің атаныңа. Енді сен ер азамат, соны сен қорға. Сен оны жаңағындай анаған талатып, мынаған талатып, өзгеге талатсаң, ол семей отбасы болмайды. Яғни қорғау керек азамат. Сен қорғауың керек. Сонан кейін сен табысты сен тап, сен айтылатын жерде сен айт, ол саған арқа сүйеу керек. Ал сен тағы қосылып ана отырған дүйім жұртқа сен оны сабаласаң, ол байқұс қалай күн көреді? Немесе бауыржан сияқты еркелеп жүрсе. Иә, еркелеп жүрсе. Роза апай, бізде көрермен бар. Роза апай, жауап берейікші. Жаңа айтып жатыр, жауапкершілікті сезінбейтін ер азамат, үйге қонбайды, қайда жүргенін айтпайды. Сонда ерлер көп қой, не істеуің керек дейді. Иә, енді ол неге деген сұраққа өзі жауап беру керек. Өзінде не кемшілік, не жіберіп алды өзі? Отанасы ретінде. Мысалы қараңыз, ол кешір жаным, ол келді қызметінен, оның тамағы дайын тұру керек. Үсті басы таза тұру керек. Соның бәрі жоқ болып, балаңды ұстап алып, өзің басың дудар-дудар болып, жаңағы өзіңмен өзің жатсаң, оның келіп шыққанын білмейтін болсаң, ол кетеді. Ол кетеді. Егер отағасында әйел адам мықты болатын болса, жоқ, бізде байланыста жоқ көрермен. Отағасында әйел адам, еркек адамның көңілін табатын болса, еркек адам қалай кетеді? Бәрімізде отбасында жүрген адамдарымыз. Мысалға да, мен бет албатты үйге кіресіп, киім шешіне сап, сумкамды алып кетіп қала бермеймін ғой. Менің балам бар, қызым бар, әйелім бар, ата әжем бар дегенде. Сіз сондай болуыңыз мүмкін, бірақ ондай азаматтар бар ғой жаңағыдай істеп жүр. Қоғамда бар шығар, бірақ бәрі отағасы болғаннан кейін әйел адамға да байланысты ғой. Кіре салған кезде айналайын деп ыстық тамағын дайындап беріп, бас киімін шешіп, міне мына жерге жуа ғой, аяғын былай деп қарайтын болса, мүмкін ақырын үйленгеннен бастап өзін өзін былай келтіру керек. Бағана ең басында айтты, хабардың басында, әйел күрескер болу керек. Отбасы үшін күресу керек. Жолдасы үшін, отбасының бақыты үшін күресу керек. Күрес деген сен нәпсіңді жеңуің керек, сен қызмет етуің керек. Сенің ер адамың сенің жаныңда бақытты болып сезіну керек. Роза апай, осы орайда сіз ал күрес бір жақты ғана болса, бір жақты ғана болса, допустим, біз 100% болсақ, жарайды, 70% әйел адамнан. Пусть зависит, да? Хотя бы 30% пускай зависит от мужчины, да? Но если он даже не выполняет эти 30%, сонда не істеу керек. Ол 30%-ды. Ақылды әйел бәрін жеңеді. Ақылды әйел бәрінің тілін табады. Ақылды әйел үнемі күресіп, жеңем деп жүретте уақыты зыр етіп өте шығады. Сосын, мен мысалы, сұхбаттасқан талай, мен дейтін азаматтардың үйіне бардым, көрдім, сұхбаттастым. Сол кезде жаңағы қиыншылықты бәрін бастан өткеріп, бүкіліне көнген әйелін тастап, жап-жас қыз алып отыр. Мысалы. Ана әйел қайда қалды сонда? Ол егер ақылды әйел болатын болса, сөйтіп күресті ғой еркегін бақытты қылу үшін. Енді ол жаңағы өзінің жасына келді ғой, аналық, иә? Әулиелік, кемелденген жасқа келді ғой. Енді ол күйеуінің мінезін, күйеуінің ерекшелігін біліп тұр ғой. Енді ол айту керек қой. Үйлендірем мен сені. Иә. Үйлен. Менің балаларым көбейсін, ұрпағым көбейсін. Ақылды. Дәл қызық көретін, бейнетті зейнетін көретін шағында ол басқа біреуге бере салады. Ер адамда, әйелде, үйде теңестік деген сияқты, шығармашылықтың адамысыздар, әкім аға бар үйде, сіздің бір сұхбатыңыздан оқыдым да, маған шабыт келген кезде тап таза маған тыныштық керек деген. Әрқайсымыздың өз бөлмеміз бар, сол жаққа кіреміз, балалар да, біз ас үйде басымыз бірігеттік, айтыпсыз. Сол ас үйде біріккен бас бақыт формуласының жалпы бақытты отбасы болуға жеткілікті ме? Сол ас үйдегі әңгіме. Әкім ағаң екеуміз бір-бірімізді неге түсінеміз? Біз кәсібіміз бір. Ол кісі жазушы, мен жазушымын. Ол кісі жазып жатқан кезінде... Сіздің әзімдеріңіз бір, сосын. Ол кісі жазып жатқан кезде мен білем, оған қандай күтім керек екен, оған ешкімді жолатпау керек екен, оның бабында болу керек екен. Ол сол жазушылықты ол білгендіктен мен жұмыс істеп жатқанда айтады, аналарың мазасын алмаңдар, ол жұмыс істеп жатыр. Сізде әдемі үйлесімділік бар, гармония, өйткені бір отбасылар бар. Бірақ бәрі олай қосыла бермейді ғой. Біреуі жазушы, біреуі бизнесмен. Бизнесмен, иә. Ондай отбасылар не істеу керек мысалға да? Ондай бар ғой. Не істеу керек? Ол менің басымнан өткен жоқ десеңші. Тимур мырза, мысалға сіз жаңа темірді майыстырып жатқан кезде сіздің әйеліңіз темірді майыстырып жата ма?
Оқсы қол күресіне чемпион? Менің енді біз отбасылық спортшы болғаннан кейін біз бір-бірімізді түсінеміз. Менде үйде ал енді Роза ханым, сіз Айдын мырза, мысалы бір кәсіптеніңіз. Оқсы да алыс емес, оқсы журналист, оқсы өнер адамы бір орта. Сондықтан сіздерде сахнада бірге жүрген жоқсыз. Айдын үйлесімдік болып жатқан содан. Ал Ақмарал сияқты мысалы, я бауыржаны өзінікін таппай жатыр. Онда енді жаңағы сіздердікі сияқты болады. Яғни өзіміздің ортамыздан іздеу керек пе деген. Я бағанағы о баста айтқаным сіңіліме. Ол жаңағы өзіңнің адамыңды іздеу кез келген таба білу керек. Бақыт деген негіз сол, сен саған ұқсас, жалпы ұқсас адамдарды Алла қосады өзі. Ұқсас адамдар олар Маргүл ханым, сіз не дейсіз? Мысалға Бауыржан кешіріңіз, Бауыржан өзінің теңіңіз деп жүр, дұрыс па? Аллах тағалам жаратқан негізі кез келген адамды, қазақта да сөз бар ғой, тен-тенмен тезек қабымен деп. Біздің бойымызда миымыздың бес антеннасы бар. Көзбен көреміз, құлақпен естиміз. Дауыспен сөйлеп айтамыз. Яғни бала, кішкентай қыз өзі туыла біткен кезде әйел екен біліп туылады. Осы қыз бала анасының іс-әрекетінен, қимылынан жалпы қағиданы қалыптастыра бастайды. Егер де кішкентай қыздың бойында осы қасиет қалыптасатын болса, егер мен қазір шынайы сіздің көңіліңіз тапқым келетін болсам, әйел қолынан барлығы келеді. Егер де сана деңгейінде азаматы ақша тапқан қалайды, кез келген әйел барлығы бай күн көріп шалқып жүргенді қалайды. Бірақ жан теңгейі бар, бес сознательный. Бізге хабарласқан көрерменді қабылдап жіберсек, мүмкін пікіріңізді ұштастырып әкетуі мүмкін. Айта беріңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Менің айтайын дегенім, мына осы қазіргі жастардың жас келін болсын, жас ұл балалар болсын, отбасы құндылығын түсінбейтініне қатты қиналам мен. Мысалы, жарайды, кешір алмайтын кездері жағдай болады, жастарды арасында енді саяқ сылдырамайтын үй болмайды ғой. Сәл ғана саяқ сылдырағанды кешір алмай, сол жаңағы кішкене ғана нәрсе үшін, болмаса нәрсе үшін сезім суып қалды деп, сондай жағдайда да ажырасып кетіп, екі баласымен ажырасып жатқан жастар бар. Екеуі десін, бесеуімен кетіп жатқандар бар. Ал енді, мысалы, қазір мен айтайын деген жағы кейіпкерім, өте жақсы, бұлайынша айтқанда төрт құбыласы кенжерге келген келін. Сол енді өзі қалап, екі жыл дұрыс кетіп, бір-бірін жақсы түсініп, сүйтіп барып, төрт жыл бірге өмір сүреді дағы аяқ жағында келгенде, менің сезім суып қалды. Мен тұра алмаймын бұл жігіттен. Болды. Мен уже ешқандай бұнымен тұра алмаймын. Басқа ешқандай күнәм жоқ, ешқайсыңызға күнәтпайын деп екі баланы алып та кетіп қалды. Сонда бұл қандай жағдай? Ол қартаймай ма? Жастық уақыты өтпей ма? Екі бала әкесін іздемей ма? Әке мейіріміне бөленбей ме дейсіз ғой? Өтетін болды ғой былайша айтқанда. Сол осындай жастардың отбасы құндылығы туралы түсінбеген мені қатты қиналамын. Сіз қазір бұл жерде әйелдің позициясын айтып тұрсыз, иә. Ал әкесі не істеді отбасын сақтап қалу үшін? Тырысты ма? Ешқандай әке ештеңе істеген жоқ. Бар жазығы әкесі жаңағы келінді алақанына салып аялап, керемет жақсы сүйді. Бұл отбасына деген мейірімділігі. Сондай ол бой былай қандай жігіттермен салыстыруға мысалы келмейді. Мысалы, қандай жағдайда кетуге болады? Арақ ішіп, үйіне қарамай, осы шаңырақтың берекесі қашқан үй болса, ене күн көрсетпей жатса, жаңа күйеуі арақ ішіп, шөп шегіп, үйге қарамай безіп кетіп жатса, вот сондай жағдайда кешірмеуге болатын еді. Бұл кішкентай ғана майда шүйде сөз үшін, мінекей кішкентай өздерінің арасында кекілдің үшін бір күнге тастады да кетіп қалды ғой. Рахмет сізге үлкен. Иә, пікіріңізге рахмет. Енді әркімнің өз шындығы бар екенін ұмытпау керек. Бұл жерде мүмкін көп адамдар білмейтін екі жастың арасындағы шындық болуы мүмкін ғой. Иә. Расымен, кез келген мәселенің екі жағы бар. Бір жақты біз тыңдай алмаймыз ғой. Жақсы. Барлықтарыңызға ортақ сұрақ қояйықшы. Әйел көнбіс болатын болса, өз пікірін дәлелдей алмайтын болса, ол қандай ұрпақты тәрбиелей алады? Ұрпаққа қандай тәрбие бере алады? Еркін ойлы. Жоқ, неге көнбіс болу керек? Көнбіс дегенді... Ер азаматтың... Қалай түсінеміз я бұл жерде көнбіс деген мағынаны? Әйел күрескер болу керек. Сол әйелге қарап, көп жағдайда ер азамат бізде сыртта жүреді. Я табысын табады, отбасын асырайды дегендей. Балалармен, әйел, аналармен болады көп жағдайда. Сондықтан жаңағы
ол көмбіс, көмбіс деп қандай мағынада айтуға болады? Егер жаңағыдай өз пікірін дәлелдемейтін жолдас айтты, мынаны былай істеу керек, балаларды осы мектепке беру керек, мынаны істе дейді, соны ғана істеп жүре беретін әйелдер бар ғой. Жоқ, мен күрескер әйелдердің несінде мен. Егер жаңағыдай әйел болса, ол иә. Тимур мырза, сіз айта қойыңыз, біздің бағдарламамыз өзі мәресіне жетіп қалды. Ойыңызды айтып қалыңыз. Екеуі ортақ болу керек. Айналайын, қазір көп ажырасулар көп деп жатыр ғой. Жастарға айтарым, бір-бірін түсіну керек. Жарайды, екеуінің ойы, екеуінің пікірі бірге жабыспаса да, ортада екі бала бар, үш бала бар, төрт бала бар дегенде, ар жағында атасы бар, анасы бар, солар үшін, халықтың қамы үшін, ел үшін, жұрт үшін соны ойлап ортаға келу керек деп ойлаймын. Өйткені қоғам күнделікті өсіп жатыр. Ол бала өзінің әкесі мен анасынан басқа ешкімге керек жоқ. Қазір көп кішкентай балалар жетім қалып, көздерін басқа жаққа жәутең деген қай әке болса да, қай ана болса да қаламайды. Бар кезде бақты, бар кезде қадірді бағалап, әкелерді жол беріп отыр ғой, балаларын жоқтандатып. Отбасының мықтылығы болу үшін әке де мықты болу керек. Әке ол отбасының іргесі, отбасының тірегі, дәулеттілігі, сәулеттілігі. Айбынды болып тұрса, отбасының арыстаны болып тұрса да, ол әйел адам көбінесе ер адамға қарайды. Жағы сіз айтып отқандай, келіп, ер адам ер келіп, не болмаса ер алам ақша тап. Иә, мен көп жақында бір әйел адамды көрсем, ол кісі қазір 50-ден асқан, бұрынғы шіркінай сол жататын еркегімді, жағы ұйықтай беретін еркегімді аңсайым дейді. Шіркінай қолынан еш нәрсе келмесе де, бір бұрышты отырса екен. Қазір міне жалғыз басты әйел болып, жасым 50-ден асты, балам болса өсіп кетті, жалғыз қалдым дейді. Әңгімелесін. Ол өзінің комплексі, мен ойлаймын, әр адам жалғыз болып қалмайды. Жоқ, ол тағдыр біледі, ол Алла тағала біледі, жалғыз болып. Мен айтар едім, сен ғана ер азаматым жанында болсын деп осындай беруге болмайды, ешқашанда. Сондықтан болмайтын нәрсеге бола, ажырасам кетемін деп ол. Қазақстанда бар. Қазір бұл кісі жұмыс жасамады деп ажырасып кетті. Өзі өзгермеді делік, біреуді өзгертемін деп тырысты, өзіне мән бермеді. Енді тағы да тұрмысқа шығатын болса, мықты бір бизнесмен жігітке тиді делік. Уақыт өте келе сол азамат біріншісін кебісін кет, өкінішке орай. Өйткені одан да бір мін табылады дейсің. Иә, өйткені жоқ, ол адам қайтадан сол деңгейге түседі. Адам өзгермейінше Аллаһ тағалам біздің тағдырымызды өзгертеді. Сонда бұл жерде сонда жаратқанның қалауы қайда қалды? Осы аруға сұрақ қоятын болсақ, осындай табыскерлікке ұмтылудың себеп салдары да бұл өмірінде табылуы мүмкін. Оның да өзінің жарақаты, бастан өткен кейбір жайттер ықпал етуі мүмкін. Неге бұл кісі ер азаматтың рөлін атқаруда? Не себептен? Сізге қоятын болса, ата-анаңызға келетін болсақ жалпы. Отбасыда қанша бала болдыңыз? Отбасыда мен төрт балалымын, бір жалғыз қызбын. Мен өзім айтып тұрмын ғой, жаңағыдай ер адамның финансы жағынан керемет белестерге жетуі маған маңызды емес. Маңызды емес, өйткені мен ақша қуалап, материалдық нені қуалап жүрген адам емес. Бірақ жауапкершілік болу керек. Ер адам айтқан сөзіне, істеген ісіне жауапты болу керек. Не, әйел адамды алды ма? Ер адам ең бірінші өзінің әйеліне жауапты болу керек. Содан кейін балаларына жауапты, содан кейін отбасына жауапты да. Сондықтан да ол өз-өзіне де жауапты болу керек. Егер де сіздің бойыңызда зацепка деп, яғни ұстаныңыз тек қана жауапкершілігі бар азаматтарды сыйлайтын болсаңыз, сіздің бойыңызда тәкаппарлық қалыптасып, жауапкершілігі жоқ азаматтарды құрметтемейтін боласыз. Бірақ өкінішке орай Аллаһ тағалам сізді қалыпқа келтіру үшін балаңыздың өзіне жауапкершілігі болмауы керек. Ақмарал ханым, сіз психологтарға барып көрдіңіз бе? Барып көрдім. Өзімнің міндерімді білемін. Да, өзімді білем. Жұмыс істедіңіз, иә, өзіңіз? Жұмыс істеймін, өзімде еркектік не дейді, функцияларым көп. Жаңағы бойымдағы там айттым ба, соны жасау керек, сондай неге еркек болып тұрмаған. Енді қанша жыл болды ажырасқаныңызға? 2 жыл болды. Өзгеріс бар, иә? Бұрынғы Ақмарал мен қазіргі Ақмарал. Басым бос. Енді қараңыздар, қыздар, яғни бұл еркектік позицияны ұстап тұрғанда, оның жанында еркек пен еркек тұра алмайды. Бейсана деңгейінде. Ол әйел болуға мәжбүр болады ер азамат. Ақмарал, сіз айтыңызшы, мысалы ажырасып кеттіңіз, иә? Ондай енді сіз сияқты қыз келіншектер бүгін бар қоғамда. Ортаңыздың көзқарасы өзгерді ме сізге? Қалай қарайды қазір? Жоқ, ортамның көзқарасы мүлдем өзгерген жоқ. Өйткені қасымдағы достарымның барлығы да көбі отбасылы. Мен, допустим,
подругаларымның үйіне барамын, е, олардың күйеулері бар, маған ешкім де былай қарап, бұл жалғыз. Өйткені мен өзім де прямая болсам да, бірақ мен мындай шыжбақай деп айта алмаймын өзімді. Мен де опытымда бар, кездестім, ондай жігітпен де кездестім, ойладым, ол керемет. Бірақ түсінікті. Жауапкершілік әлі де жоқ. Роза ханым, сіз енді шығармашылық адамсыз. Өнерде жүрген талай отбасыларды енді шын айтқан кезде білеміз, иә, ажырасып жатқандары қаншама. Солармен сіздің араласуыңызға Айдын мырза қарсы болмай ма? Ол кісі бір кері әсер, иә, кері әсер тиіп кетпеген болды. Мен 10 жылдай сахнаға бір шығып бір шыға алмай, баладан бала тауып, декреттен декретке шығып сөйтіп жүрдім, өйткені қатты қызғанды. Мен тіпті әлі күнге шейін бір той томалаққа жібермей қалуым мүмкін. Қасыңызда жүруші еді ғой? Қасымда жүргісі келсе жүреді, уақыты болса, құлқы болса, бармайсың десе бармаймын. Бес бала тіп бергенде принцип өзгерген жоқ дейсіз ғой. Еркектің бәрі қызғаншақ деп ойлаймын. Сенім болу керек. Сенім, Роза ханым, сенім болмаса, әйел адамға деген солай болу керек. Егер кетем деген жағына кете берсе, кез келген жерде қызғана берсең несі қалады? Кез келген жерде қызғанады деген жоқпын. Иә. Өз алып баратын жер болады. Және арасында сеніп те жібереді. Айгерім, сен сенім болмаған жерде ғана қызғаныш болады. Иә. Ал бірақ енді менің айтайын дегенім, мысалы мен өзімде жоқ, енді ол сіз кесіп айтып жатырсыз. Бірде қызғанады, бірде қызғанбайды. Әртүрлі болады ғой адам. Жібергісі келмейді, жібермейді. Барасың дейді, барасың. Келісіп отырған жерде мысалы айып қалуы мүмкін, иә? Мен мысалы көп уақыт араласқан жоқпын өзім ортаммен. Әлі де таңдап барам. Бару керек па? Жолдасыңыздан. Яғни ол кісі қарсы, иә, ажырасқан отбасылармен өнердегі. Жоқ, ондай енді қатып қалған ештеңе жоқ, бірақ мен де енді көп балалы отбасы болғаннан кейін сіз білесіз, балалардың шаруасы өте көп болады. Біз енді оның бәрін көрсете бермейміз, бәрін айта бермейміз. Сондықтан енді барлық жерге барам деп айта алмаймын. Түсінікті. Ал Бауыржан, люстра күшті екен деймін да. Иә, айтатында бұрында айтатын еді ғой, бар ғой мақалыма телім, айтады анасы қызына: қызым, саған айтамын, келін сен, дейді ғой. Қазір заманда балдар өте дамып кеткен да, мен айтар едім, наверное, баласы айту керек әкесіне: әкем, саған айтамын, шешем, сен тыңда. Астарын түсініп алыңдар өздеріңізге. Қызым, сен, қорытындылайықшы біз сонымен. Жоқ, мен наоборот айттым. Бақытты отбасының формуласы қандай әркімде? Иә, ер азаматқа байланысты. Осы уақытқа дейінгі жинаған өмірлік тәжірибеңіз бар, Роза ханым, қысқаша ғана. Күрескер болу керек әйел деңізші. Отбасы бақытты болу үшін әйел шыдамды болу керек, күрескер болу керек. Әйелдің өзі барлық жағынан таза болу керек. Рухани жағынан да, сана жағынан да, білім жағынан да. Ондай отбасы, иншалла, бақытты отбасылардың қатарына жетеді. Түсінікті. Тимур мырза? Отбасы бақытты болу үшін ер азамат, ер азамат болып қалыптасу керек. Қазір мынау бұттарына гамаж киіп алып, шаштарын бояп жатқан ер азаматтарды да көріп атамыз. Бірақ маған, менің көңілім толмайды. Ол, сен нағыз мықты жігітсің ба? Отбасың үшін күрес, халқың үшін күрес, ел үшін күресу керек. Яғни ер азаматта күрескер болу керек дейсіз ғой. Сыртқы келбеті, сіз айтып отырсыз. Ішкіде келбеті мықты болу керек. Ондай, мен гамаж киіп жүрген еркектерді білемін, бірақ отбасы бақытты, әйелі бақыттымын дейді, балалар бақытты. Ол да бар, көбінесе қоғам солай қарай кетіп жатыр. Көгілдір экранның алдынан қарап отырсаңыздар, отбасында шамалары келмей ажырасу содан көп болып жатыр. Жақсы. Мен де айтып қосып отырсам, әйел адам күрескер болу керек, не болу керек демей, мен ойлаймын, әйел адамның жан дүниесін түсіне білу керек. Әйел адам ер адамның айнасы дейді ғой, отражение. Какую хочешь, такую получил. Айтады ғой, жаңағы тұлпарыңа, әйеліңе не жалуйся, потому что сам выбирал, деп айтады ғой. Енді сондай, мен сонымен толықтай келісемін. Әр адам әр жасында, әр кезде өз өмірін өзінің қолына алып, дұрыс бағытта. Ақмарал, енді бағанадан бері қонақтардың, сарапшылардың пікірін естідің, иә? Телефон шалып жатқан көрермендер бар. Қандай ой түйдің? Классикалық үлгідегі, дәстүрге бағынған отбасын құрғың келеді ме? Әлде жоқ, мен біріншідей еркін,
өз қалауымен өмір сүрем. Сондай жартандай. Өз қалауымен өмір сүрем, агитация жасамаймын, менікі дұрыс, мен осындай жақсымын, кереметтін бизнесменмін деп айта алмаймын. Өзімнің айтып кеттім ғой, жаңағы бойымдағы үлгі бар. Қандай семья менде болмау керек екен. Идеалдық отбасы деген жоқ деп өстім. Сіздің қайсыңыздың болсаңыз да идеалдық семья деп мен үлгім жоқ, бірақ мен өзім қандай болмау керек екен, өзімнің идеалым бар. И соған мен тырысам, мен міндетті түрде өз жұбымды табам. Озапамның несіне қосып тұр ғой, күрес клятыра дұрыс. Әйгерім, сені қайдам енді? Мен хабардың басынан міне 1,5 сағат уақыт өтті ғой. Мына бір креслода әрең отырмын ғой. Тұрамыз. Бір, я мен енді заманауи келіннің үлгісін көрсетіп отырмын ғой. Төрге шығып алып, көсіп тұрып, сөйлеп отырмын. Бір жүрекші бір Роза ханымның жанына жақындап, бағана хабардың басында жалпы сәлем салудың арқасында атамның батасын алдым. Қайын жұртқа сіңдім дедіңіз, иә? Бақытты отбасы болудың формуласы осы шығар. Сәлемді қалай салдыңыз? Көрсетіп беріңіз. Соңша жерден келіп отырсыз енді Алматыға. Мен Розаға ән салдырғым келді. Ал енді мына жерде үлкен кісілер отыр ғой, бұл кісілер де бір-бір елдің атасы, апасы. Біздің оңтүстіктің сәлемін қабылдаңыздар. Бақытты болсын. Ал, бәрекелді. Ал біздің жақта енді мен бір кейде ойнап, бір қайнағаларымызға бүйтіп тұрып, бір билеп тұрып салатыным бар, соның аты ғой. Енді мен Талдықорғанның келінімін, бізде сәлем салу жоқ, бірақ ата енеммен өте жақсы қарым қатынаста. Сәлем салмасам да бақыттымын. Дұрыс. Привет. Жоқ, мен сәлем привет демеймін, әрине дұрыс амандасам, бірақ сәлем салу жоқ. Енді әр елдің салты басқа. Жақсы. Бәрін уақыттың таразысына салайық. Нәтиже ниетке байланысты. Шешім қабылдау өз қолыңызда. Ертең дәл осы уақытта ұлттық арнада жүздескенше. Молодцы.